Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün tağı da Allah'tın mirim men süyükti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına, onun jike adamgerçilik sipatlarına, sondayak bolmıstık sipatlarına arnalgan Сира сабақтарымызды, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өмір баяны сабақтарын одан әрі жалғастырамыз. Остан алдыңғы сабағымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның әйелдері, мүминдердің, яғни біздің баршамыздың аналарымыз болып саналатын пайғамбарымыздың әйелдерінің әйелдерімен танысқан болатынбыз. Бұл бүгінгі отырысымызда біз тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның әйелдерімен танысамыз. Осыдан алдыңғы сабағымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның үйленген соңғы үйленген әйелі Сәләмәмен танысқан болатынбыз. Ал бүгін содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Жуайрия бинт аль-Харис ибн Абу Дирар аль-Мусталиқия деген әйелге үйленді. Ол радиаллаху анха, Аллаһ оған разы болсын, Бану Мусталиқ тайпасына жасаған жорықта ол тұтқынға түсті. Сөйтті де ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға өзін осы тұтқыннан құтқаруды, шығарып алуды, сатып алуды өтініш айтып сұрады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам ол үшін, тұтқыннан шығарып алу үшін ақша төлеп, сөйтіп оны азат еткеннен кейін оған үйленді. Сөйтіп Жуайрия анамыз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның әйелі және мүминдердің анасы деген ұлы мәртебеге ие болды. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Зейнеп бин Жахш радиаллаху анха, Аллах оған разы болсын, сол кісіге үйленді. Ол кісі Бану Асад ибн Хузайма деген тайпадан болатын және ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның апайы, яғни апасы бар еді, өткенде әпкелерімен таныстық қой, алты әкесінің алты әпкесі бар еді, солардың біреуінің аты Умайма болатын, сол Умайма деген әпкесінің қызы болатын, әрі оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Алла тағаланың өзі үйлендірді. Оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға үйлендірді. Сондықтан да Зейнеп анамыз басқа әйелдердің алдында осыны айтып мақтанатын, сендердің барлығыңды сендердің әкелерің тұрмысқа берді, ал мені Аллаһтың елшісіне, аса жоғары Аллаһтың өзі тұрмысқа берді деп. Ол Омар ибн аль-Хаттабтың халифа болған кезіне дейін өмір сүрді және соның халифалық кезінде қайтыс болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның келесі әйелі ол Хабиба радиаллаху анха. Оның аты Рамля болатын және ол Абу Суфиян Сахр ибн Харб аль-Қурашидің қызы болатын. Абу Суфиян деген сахабаны сендер танисыңдар, көп жылдарда, көп жылдар ислам қабылдағанға дейін пайғамбармен соғысып жүрген сахаба болған. Бірақ кейін Аллаһтың қалауымен иман келтіріп, оның исламы өте көркем болды. Міне соның қызы Рамля бинт Абу Суфиян Хабиба деген атпен танымал. Аллаһ оған разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ең алғашқы пайғамбарлық миссиясымен келген кезде мұсылмандар өте аз болатын және әлсіз болатын. Біз бұны өттік әрі өтеміз. Сол кезде құрайштық мүшриктер тарапынан оларға деген қысым өте қатты болды. Қатты қинады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды қорғайтын Абу Толиб деген көкесі бар еді, руы бар еді. Ал әлсіз мұсылмандарды, Билал сияқты құл мұсылман болған немесе басқа мұсылмандарды қорғайтын ешкім болмады. Сондықтан да Алла тағала оған уахи етіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мұсылмандарға, сендер Эфиопия жеріне көшіңдер, сол жерде әділ патша бар деді, сол жерде сендерге ешкім зұлымдық жасамайды деді. Сөйтіп көп мұсылмандар сояққа көшті.
аз мусулмандар. Және сол жаққа екі көшу болды. Міне сол Эфиопия жеріне көшкендердің құрамында Рамля бен Суфиян да болды. Әрі оны тұрмысқа берген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның атынан оған махырды 400 алтын динар, оған махырды сол Эфиопияның патшасы өз ақшасынан, яғни өзінің қазынасынан төледі. Сосын оны Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Мединаға алып келді. Және ол Муавия деген патша болған ғой. 4 халифадан кейін Муавия радиаллаху анху, Аллах оған разы болсын, мұсылман патшаларының ішіндегі ең жақсы патша, сол кісінің туған қарындасы болады. Және сол соның тұсында, сол билік жасап жатқан тұста ол кісі қайтыс болады. Аллах ол кісіге разы болсын. Келесі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әйелі София радиаллаху анха, Аллах оған разы болсын. София анамыздың ерекшелігі ол Муса пайғамбардың, Харун пайғамбардың, солардың ұрпақтарынан шыққан, Бану Исраилдің қызы болатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям София бинт Хуяй ибн Ахтаб Бану Надир, яғни Мединада тұрған яхуди тайпалары болды ғой, Бану Исраил тайпалары. Соның көсемінің қызы болатын. Яғни ру басшысының, тайпа басшысының қызы болатын. Әрі ол Харун ибн Имранның, яғни Муса алейхиссаламның несі болған, інісі болған. Және соның серігі болған. Ол да пайғамбар болған, білесіңдер, иә? Соның ұрпағынан болатын. Және ол пайғамбардың, оның ерекшелігіне, ол пайғамбардың ұрпағы әрі пайғамбардың әйелі болды. Яғни басқа пайғамбарлардың ұрпағынан еді, және Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның әйелі болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Бану Надир тайпасымен шайқасқан кезде Бану Надир тайпасынан көптеген тұтқындар түсті әйелдер. Солардың ішінде София анамыз да бар еді. Сол да тұтқынға түсіп қалады. Сосын олжаны бөлген кезде оны Дихая деген сахабаға береді. Бірақ бір кісі келеді де Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, ол кісіні Дихияға бергені дұрыс емес дейді, ол кісі оған лайық емес дейді. Өйткені ол Бану Надир тайпасының басшысының қызы. Ал олар білетін Бану Надир, Бану Исраил тайпаларын кім басқарады? Пайғамбарлардың ұрпақтары басқарады, ардақты адамдар басқарады. Және оның қызын қарапайым адамға беріп жіберу ол дұрыс болмайды деді. Сондықтан Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, сен оны өзің ал деді оны. Яғни күн болса да, тұтқын болса да, ол саған тұтқын болсын деді. Сөйтіп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Дихияны шақыртып, қалаған басқасын ал деді. Сөйтіп Софияны құлдықтан шығарып, оның құлдықтан, яғни тұтқындықтан шығарып, оның тұтқындықтан шыққанын ол үшін не істеді? Махр істеді. Сөйтіп София анамыз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға тұрмысқа шығуға келісімін беріп, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның әйелі болды. Әрі бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл іс амалы сүннет болып бекітілді. Яғни содан кейін мұсылмандар мысалы осы сүннетті орындайтын болды. Әлде бір мұсылман, әлде бір әйел тұтқынға түсіп, ол кезде шайқастар көп болған кәпірлердің арасында, сөйтіп ол әйел сосын исламды қабылдаса және өзінің қожайынына ұнаса, содан кейін соның қожайыны соны босатып соған үйленетін болса, ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетін істеген болатын болды. Кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Маймуна радиаллаху анха деген анамызға үйленді. Оның әкесінің аты Әл-Харис Әл-Хилали болатын. Ол Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ең соңғы үйленген әйелі болатын. Яғни ол
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudaybiye келісім шарты кезде оны умра жасауға кіргізбейді оны мүшриктер. Сосын келесі жылы кел дейді умра жасауға. Сол келесі жылы ол умраға келген кезде, сол умрадан, ихрамнан шыққаннан кейін ол Маймуна анамызға үйленді. Сөйтіп ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ең соңғы үйленген әйелі болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өткен кезде оның 9 әйелі болғандығы туралы ғалымдардың арасында ешқандай талас жоқ. Ал ол қайтыс болғаннан кейін ең бірінші қайтыс болған әйелі Зейнеп бин Жахш болды. Ол хиджраның 20-шы жылы қайтыс болды. Ал оның ең соңғы қайтыс болған әйелі ол Сәлема болды. Ол хиджраның 62-ші жылы қайтыс болды. Яғни Муавия радиаллаху анхудың баласы Язид деген патша, патшалық құрған тұста ол кісі қайтыс болды. Аса жоғары Раббымыздан бізге бүгінгі алған білімімізді пайдалы етуін және біздің жүрегімізде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға деген, оның отбасына деген, оның әйелдеріне деген ілтипат, құрметімізді арттыруын және сол махаббатымызбен, сол жақсы көруімізбен, пайғамбарымызды жақсы көруімізбен, оның отбасын жақсы көруімізбен, оның сахабаларын жақсы көруімізбен біз Аллах Тағаланың разылығына ие болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Және сол шыншылдармен бірге, шәхиттермен бірге, салиқалы Аллахтың құлдарымен бірге жәннаттың бақтарында болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханакаллаһумма вабихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфируга ва атубу илайк.